Түркістан қаласында жаңа мешіт ашылды. Ол ислам әлеміне әйгілі сахаба Абдурахман ибн Ауф есімімен аталады. Мешіттің ашылу рәсіміне Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы, қала әкімі Нұрбол Тұрашбеков, жергілікті ақсақалдар мен демеуші азаматтар қатысты. Іс-шарада бас мүфти құттықтау сөз сөйлеп, мешіттің маңызы туралы айтты. Алла Тағалаға сансыз мадақ. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафаға, оның отбасы мен барлық сахабаларына салауаттар мен сәлемдер болсын. Аса қамқор ерекше мерімді Алланың атымен бастаймын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті киелі Түркістан жұрты, қадірлі жамағат, бүгінгі ашылып жатқан мешіт баршамызға құтты берекелі болсын. Алла разылығына жетелейтін амалдар көп. Соның ішінде сауабы мол бір жол бар. Ол дінімізде мешіт салу. Салтанатты түрде ашылған мешітке келген қала әкімі де құттықтауын жеткізіп, Алланың үйінің мәні мен маңызын айтты. Құлшылық үйінің құрылысы 2018 жылы басталып, бүгінде ел игілігіне беріліп отыр. Мешіт ғимараты 300 адамға шақталған. Ашылу салтанатынан кейін жиналған жамағат мешіт ішіне кіріп намаз оқыды. Арнайы дастархан жайылып, Құран бағышталды.